Ауруды жүгіріп жеңген марафоншы, Жетісу облысының тумасы Досмұхамбет Төлегенов 17 жылдан бері спортты жанына серік етіп келеді. 62 жастағы зейнеткердің бұл әрекеті бойындағы індеттің алдын алған деседі. Себебі ауруын спортпен жеңген. Ардагер марафоншы мен әріптесім Елдана Серікбайқызы сұхбаттасып қайтқан еді. Сюжеттен көрейік. Жүзге келемін десең жүгір, бұл Досмұхамбет Төлегеновтың нақыл сөзі. Себебі ол 34 жасында аяқ астынан сырқаттанып қалған. Айтуынша алғашында теңселіп жүре бастаған. Онысы өзіне білінбеген. Бір күні анасы сен теңселіп жүресің дегенде оған да мән бермепті. Уақыт өте келе көз алдындағы заттардың бәрі екеу болып көрінген. Бірден Үшаралдағы емханаға барыпты. Мен өзіміздің аудандық дәрігерлерге қаралдым. Ол кезде қиын заман. Жолдасым алып барды. Олар айтты, больницаға жатасың. Мен жатпай Алматыға жоғары жаққа кеттім. Ой, денсаулығың жақсы, анау мынау дейді. Мен ауырып келіп отырмын. Содан билет деген профессор қарап осы диагнозды қойды. Бірінші жылында рассеянный склероз, мажесная форма деп қойды. Келесі жылында рассеянный склероз, мажесная генерация деп қойды. Осыдан кейін ардагер ауруға қарсы тұра бастаған. Себебі дәрігерлер туғандарына үш ай ғана өмірі қалғанын жеткізген. Бірақ Досмұхамбет Төлегенов оны білмеген. Білмегендігімнен күрестім, берілмедім. Сауығып кететіме сендім. Сенім арқылы осы күнге жетіп отырмын, дейді ол. Мен 2007 жылдан күнде таңертең кешке екі уақыт жүгірем. Денсаулығыма пайдалайын. Осы ауруымды сол спорт арқылы мен жеңіп жүрмін. Сондықтан мен басқа жастарға артынан келе жатқан жас ұрпаққа салауатты өмір салтын насихаттап кетсем, ісіммен насихаттап кетсем деп. Енді атамыз бұл кісі ұзақ қашықта жүгіреді ғой. Сондықтан да кейде балалар қанша жерден жас болса да атамызға жете алмай да қалатын кездері болады. Күнделік жүгіргеннен кейін бұл кісінің енді организмі ғой, денсаулығы бәрі ол кісі шыдамдылықпен, былай ұстамдылықпен жүгіреді ғой бұл кісі. Сондықтан да балалар кейде қиналып қалады, жете алмай қалады. Сонда қуанамын, бұл кісі жасы 62-де болса да жаңағыдай 10 жасар 15 жасар балалардың жүгіре алмайтын жерін жүгіреді. Содан кейін ырза боламыз бұл кісі. Сондықтан да осы кісіні бір жақ қолдап ауылдасым болғаннан кейін. 62 жастағы зейнеткер күніне 10 шақырым жүгіреді. 2015 жылы екінші дүниежүзілік соғыстың 70 жылдығында 70 шақырымды бағындырған. Ал 2016 жылы Қазақ хандығының 550 жылдық тойында 70 қашықтықты еңсерген. Сондай ақ тәуелсіздіктің 25 жылдығында 25 шақырым жүгіріп өткен. Алдағы уақытта Талдықорғаннан Алматыға дейінгі арақашықтықты бағындырсам деген ниеті бар. Елдана Серікбайқызы, Жеңіс Әбдірешев, Жетісу телеарнасы, Талдықорған.